Өткен бағдарламалардың бірінде айқын ресейлік Сосо Павлиашвилимен дуэт орындағалы жатыр деген едік. Орындады да. Оған қазірдің өзінде бейне баян түсіруде. Ал әннің сөзін қазақшаға аударған Арман Дүйсенов, оның өңдеуін Ринат Гайсин жасаған. Ал әннің мағынасын Сосо Мырзаның өзі ашып берсін. Біз айқын екеуміз бір жынысты некеге қарсы болғандықтан ән нәзік жандылар жайында болмақ. Сондықтан бұл әнімізді барша әйелдерге арнаймыз. Ресей мемлекетіндегі жүрекпен айтатын әншілердің бірі Сосомен ән орындау айқын үшін үлкен құрмет. Сондай ол осындай әйгілі әртіспен кездесерде қобалжығанын да жасырып қалмады. Әрине, қалай танысқанда не деп айтамын, қалай болады деген қобалжу болды, бірақ Сосом қасына келгеннен кейін оның өзіне бір бауырайтын қасиеті бар. Өте қарапайым, өте адами тәрбиесі өте жоғары адам. Бір айтқаны бар маған Сосоның, әйтеуір Москвада жүргенде бір отырыста отырғанда, сен сахнаға шыққанда әртіс бол, сахнадан төмен қарай түскенде адам бол деген. Сол сөзін өте жаттан. Бұл сөздің расымен де жаны бар. Айтпақшы, соңғы кездері ресейлік әншілер қазақша ән орындап, елімізден пайда табудың көзін ойластырып жүрген көрінеді. Ал Сосо Мырзаның ойлағаны басқа. Это только обогатит культуру. Әрине, адал еңбегімен тауып жатса, мен қарсы емеспін. Ол бір жағынан қазақ өнерін байыта түседі. Ал өзіме келер болсам, мен кәрі грузинмін. Маған ештеңенің де қажеті жоқ. Менде бәрі де бар. У меня уже все есть. Мне просто я получаю огромное наслаждение. Осылайша қонағымыз нағыз өнер үшін еңбек етіп жүргенін білдірді. Ал түсіріліп жатқан бейнебаян осы көктемге жақын шығып қалатын көрінеді. Біз де оны асыға күтеміз. Сөз соңында жүрегі кең әнші еліміздің тәуелсіздік мерекесімен де құттықтауды да ұмытпады. Великий Казахстан, великий казахский народ, от всей души имею честь. Ұлы Қазақстан, ұлы қазақ елі, шын жүрегіммен тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймын. Ұлы ұлттың басшылығында, ұлы адам отырғанда, сіздер мәңгіліксіздер. Жақындарыңыздың қуанышына орай дами беріңдер. Ал жауларыңыздың іші күйсін. Силы, процветания, на счастье вашим близким и на зло вашим врагам.